Сәлеметсіздер ме достар, құрметті әріптестер. Бұған дейін біз бөлшек бөлімін радикалдан арылту және күрделі радикалға тәуелді өрнектерді ықшамдау, квадрат түбірлерге қатысты ирациональ теңдеулерді шығару әдіс тәсілдеріне назар аударғанбыз. Бүгін міне үшінші дәрежелі түбірге байланысты өрнектерді ықшамдау мен үшінші дәрежелі түбірге тәуелді теңдеулерді шығарудың бір үлгісін сіздердің назарларыңызға ұсынамын. Тапсырма. Үшінші дәрежелі түбірасында 9 қосылған 4, квадрат түбірасында 5 қосылған. Үшінші дәрежелі түбірасында 9 азайтылған 4 түбірасында 5 сандық мәнін есепте дейді. Бұл жерде бұның сандық мәнін x деп белгілейік. Яғни теңдіктің екі жағында үшінші дәрежеге шығарамыз. Яғни екі өрнектің қосындысының кубының формуласы бойынша ашамыз. Яғни біріншінің кубы үшіншіленген біріншінің квадраты мен екіншінің көбейтісі қосылған үшіншіленген екіншінің квадраты мен біріншінің көбейтісі қосылған екіншінің кубы. Бұл жерде бірінші және төртінші қосылғыштар, яғни үшінші дәрежелі түбір мен дәреже көшірші өзара қысқарады, түбір астынан өрнек шығарылады. Ал екінші және үшінші қосылғыштар ортақ көбейткіш 3, үшінші дәрежелі түбір астында 9 қосылған 4 түбір астында 5 пен үшінші дәрежелі түбір астында 9 азайтылған 4 түбір астында 5 жақсы сыртына шығарамыз. Сонда жақшаның ішіндегі бастапқы өрнегіміз қалады. Біз оны x деп белгілегенбіз. Сондықтан оның орнына x деген шаманы қоямыз. Ал түбір астындағы өрнектер ол екі өрнектің квадраттарының айырымын береді. Нәтижесінде 9 мен 9 қосылып 18, ал түбір астындағы өрнектер өзара жойылады. Ал екінші мен үшінші қосылғыштан 3 түбір астында 81 азайтылған 80 тең x-тің кубына. Нәтижесінде үшінші дәрежелі алгебралық теңдеу алдық. Яғни x-тің кубы азайтылған 3x минус 18 тең 0-ге. Бұдан енді Безу теоремасы бойынша оның бір түбірін таптық. Ол x тең минус 3-ге тең. Сондықтан x плюс 3-ге теңдіктің екі жағында бөліп 2 көбейтішке жіктейміз. Сонда біздің теңдеу x қосылған 3 көбейтілген x квадрат минус x плюс 6 тең 0-ге теңдеуіне келтірілді. Ал екінші квадрат үшеуіктің дискриминанты теріс сан, яғни ол жерден кешенді немесе комплекс сан шығады. Дегенмен орта мектеп бағдарламасында әзірге комплекс сан қарастырмайтындықтан шешімі жоқ деп тұжырымдама жасаймыз. Сонымен бұл жерде берілген теңдеудің жалғыз ғана шешімі бар, ол x тең минус 3-ге. Енді келесі мысалымызға назар аударайық. Теңдеуді шешіңіз. Яғни үшінші дәрежелі түбір астында 9 азайтылған түбір астында x қосылған 1 қосу үшінші дәрежелі түбір астында 7 қосылған түбір астында x плюс 1 тең 4-ке деген ирациональ теңдеу. Енді дәл алдындағы ережеге сүйенеміз. Яғни теңдіктің екі жағында үшінші дәрежеге шығарамыз. Екі өрнектің қосындысының кубының формуласы бойынша ашамыз. Сосын екінші және үшінші қосылғыштардың ортақ көбейткіш жақша сыртына шығарамыз. Ал жақша ішіндегі өрнек сонда 16 қосу 3 көбейтілген үшінші дәрежелі түбір астында 9 азайтылған түбір астында x қосылған 1 көбейтілген үшінші дәрежелі түбір астында 7 қосылған түбір астында x қосылған 1. Жақша ішінде, яғни мына бастапқы өрнегіміз. Ол тең 4-тің үшінші дәрежесі 64-ке. Енді бұл жерде жақша ішіндегі өрнек біздің теңдіктің сол жағындағы өрнекті беріп тұр. Оның сандық шамасы 4-ке тең. Сондықтан оның орнына 4-ті қоямыз. Яғни 3 пен 4-тің көбейтісі. 64-тен 16-ны азайттық. Сонда біздің теңдеу ықшамдалынды. 64-тен 16-ны яғни 48. Сосын теңдіктің екі жағында 12-ке қысқарттық. Сонда үшінші дәрежелі түбір астындағы өрнек 4-ке тең болып қалады. Одан әрі қарай тағы да үшінші дәрежеге шығардық. Ұқсас жүйелендірдік, яғни 64-тен 63-ті азайтамыз. Сонда минус x плюс 1 қосылған 2 түбір астында x плюс 1 минус 1 тең 0 деген теңдеуге келеді. Бұл жерден айнымалыға тәуелді өрнектер бірдей екенін байқап отырсыздар. Сондықтан түбір астында x плюс 1-ді y айнымалысымен белгілесек, біздің теңдеу квадрат теңдеуге келтіріледі. Яғни ол квадрат теңдеудің жалғыз ғана түбірі. Яғни y тең 1-ге. Апарып орнына қайта қойдық. Түбір астында x қосылған 1 тең 1-ге. Теңдіктің екі жағында квадраттадық. Яғни x қосылған 1-іміз 1-ге тең, одан x тең 0-ге. Яғни теңдеу шешілді. Енді бұл тұрғыдағы теңдеулердің ең басты ұстанымы екінші және үшінші қосылғыш үшінші дәрежеге шығарғаннан кейін жақша сыртына шығарған кезде жақша ішіндегі өрнекті теңдеудің, яғни бастапқы шамасымен, яғни теңдіктің оң жағындағы шамамен ауыстыру. Сол арқылы ықшамдау. Үшінші дәрежелі түбірлердің қосындысына немесе айырымына тәуелді теңдеулер мен өрнектер көпшілік жағдайда осы тұрпатта, яғни теңдіктің екі жағын үшінші дәрежеге шығару арқылы шығарылады. Жақсы, сау бол.